Султан. Дұрыс, міне, присол. Гита Зита дейтін кино бар еді ғой баяғыда ше. Тура мамасына ұқсайды, иә. Шынымен қорықпайсыз ба? Қорқыныш. Байқожа болса, кім дейміз? Бәкен. Бәке деді ме, әке деді ме? Күйеу баланың тоқымы осы екен. Айналайын Айдана, тілек айттық, жайлана. Аттанасың сәлден соң шым қалаға сайлана. Айданаға жыр жолдаған, біліп қояйық, бұл қай бала? Кластасы Алпамыс. Кластасы Алпамыс дейді. Енді аты мен денесі тура келмей тұр, бірақ енді айғырдың бойын емес, пысқырғанына қара деген.